Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз сервоприводтағы басқару. Сервопривод өзінің осін нөлден бастап 180 градусқа өзгерте алатын моторларды айтады. Бұл басқа моторлардан айырмашылығы, мысал ретінде мотор редукторды алатын болсақ, бұған қандай да бір энергия көзін жалғау арқылы белгілі бір бағытта айналдырып аламыз. Егер осы энергия көзінің полярностын ауыстыратын болса, ол кері бағытта айналатын болады. Енді жалғану схемасы бізде 3 пин бар. Астында сымдарын көретін болсаңыздар, қоңыр түсті бізде минус, яғни Arduino'ның GND пиніне жалғаймыз. Ортаңғысы бізде қызыл түс, ол питание плюс, ол 5 вольтқа жалғанады. Үшіншісі бізде сигнал, Arduino'ның шим сигналдарына жалғанады. Бізде 10-шы пинға жалғанып тұр. Енді программасы. Код дегенді басып, осы жерде библиотека дегенді басатын болсақ, бізде яғни библиотекалардың тізімі шығып тұр. Бізге керегі серво, яғни управление сервоприводом. Включить дегенді басатын болсақ, біздің программамызда, яғни библиотеканы шақыратын команда жазылынады. Ол хэштег include және біздің библиотекамыздың аты. Енді біз библиотеканы пайдаланып отырған екен, оның өзінің арнайы методтары бар, яғни командалар бар. Сол командаларды жазатын боламыз. Қандай командалар бар екенін көру үшін осы библиотеканың ішінде сервоның оң жақ тұсында ссылка тұрады, яғни кнопка. Осыны басамыз. Бізде Arduino'ның официальный сайты ашылады, яғни сервопривод жайында. Яғни осы жерде описанияларды оқып көрсеңіздер болады, және қандай Arduino'ның контроллеріне жалғауға болатын барлығы осы жерде көрсетілген. Енді осы жерде репозиторий деген бар, яғни осы жазылған библиотеканың программасын көруімізге болады. Ол үшін Arduino'ның серво библиотекасының командасына, яғни репозиторийіне кіреміз. src, яғни source, ең төмен басатын болсақ servo.h. Осы программаны ашатын болсақ, бізде көріп отқандарыңыздай, яғни библиотекамыздың командасы. Яғни класс серво бар. Осы серво арқылы біз өзіміз қандай да бір объектіні создать етеміз. Және ол объекттің өзінің несі бар, методтары бар. Яғни оны оң жағында көре аламыз. Мына жерде, яғни attach деп аталынатын методы бар. Яғни біздің программамызды қазір пайдаланамыз. Және write. Яғни осы write арқылы біз сервоприводқа қандай да бір бұрылу бұрышын көрсетеміз. Енді программаға көшейік. Келесі біздің программамыз, ең негізгі командамыз ол void setup. Энергия. Одан кейінгісі void loop. Яғни ең негізгі Arduino'да пайдаланатын командаларымыз. Void setup'тың ішіне біз pinmod деген команда жазылмаймыз. Ол үшін біз серво классын пайдалану арқылы біз қандай да бір объектіні создать етеміз. Мысалы, серво. Серво деген объект создать еттік. Осы сервоның жаңағы айтқан attach деп аталынатын несі бар, методы бар. Яғни осы attach арқылы біз серво жалғанған пинді көрсетуіміз керекпіз. Яғни бізде 10-шы пин. Келесі серво. Сервоның write деген командасы бар. Яғни осы write арқылы біз әртүрлі бұрыштарды көрсетеміз. Яғни 0-ден 180 градусқа дейін. Начат модельдеріне дейтін болсақ, біздің сервоприводымыз мұны қазір 0 градуста тұр. Ал егер бұған 180 градусын беретін болсақ, біздің сервоприводымыздың ойсы 180 градусқа айналып, яғни бұрылатын болады. Енді осыған әртүрлі белгілі бір уақыттарда әртүрлі бұрышқа айналсын. Мысалы ретінде 180 градуста 2 секунд копировать ставить ете салайық. Одан кейін бізде олымыз, например, 120 болсын. Одан кейін 90 болсын. 45 болсын. Так. 45, соңғысы біздегі ол 0 градус. 0. 180-нен бастап 0-ге дейін каждый 2 секунд сайын бізде не істеп отырады? Бұрылып отыратын болады. Начат модельдерінен басатын болсақ, 180 градус, одан кейін 120, 90, 45 және 0 градусқа кеп тіреледі. Қайттан барып
180 градусқа баратын болады. Яғни осылай біз сервоприводымызды басқара алатын боламыз. Бұл сервоприводтарды әртүрлі роботтардың қолы, аяқ ретінде пайдаланады. Келесі сабағымызда осы сервоприводымызды потенциометрді бұрау арқылы сервоприводтың бұрылу бұрыштарын басқаратын боламыз.